Қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов Түркияға сапармен барып, екі ел арасындағы 2024 жылға арналған әскери ынтымақтастық жоспарына қол қойды. Сондай-ақ Түркияның ұлттық қорғаныс министрі Яшар Гюллермен келіссөз жүргізіп, екі жақты әріптестік жайын талқылады. Тағы қазақстандық делегация авиациялық техника мен ұшу аппараттарын шығаратын біріккен компанияға да бас сұғып, зауыт жұмысымен танысты. Бұдан бөлек Руслан Жақсылықов құрлық әскерлерінің әскери училищесінде оқып жатқан қазақстандық курсанттармен де кездесті. Министр жастарға сәттілік тілеп, алған білімдері мен дағдылары алдағы қызметтерінде аса қажет болатындығын атап өтті. Жалпы қорғаныс министрінің сапары Түркия Республикасының құрылғанына 100 жыл толуымен тұспа-тұс келді. Сондықтан ведомство жетекшісі бастаған Қазақстан делегация анық қабір мемориалдық кешенінде ата түрге ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсіміне де қатысты. Бітімгершілік қызмет әскери ғылым салаларындағы байланысты жолға қою, әскерін техникалық ынтымақтастықты белсенді түрде арттыру жоспарда бар. Кездесу нәтижесі бойынша 2024 жылға арналған Қазақстан мен Түркия арасындағы әскерін ынтымақтастық жоспарына қол қойылды.